Алматылық Қайрат футзалдан Қазақстан Суперкубогының иегері. Рудныйлық Аятқа қарсы матч 4-3 есебімен аяқталды. Матчтың алғашқы бөлігін Аят жоғары қарқынмен бастады. Есепті Аяттың бразилиялық легионері Леандрино ашты. Ол бірінші таймда бірінен соң бірін соғып, үзіліске командасы 2 гол басымдылығымен шықты. Ал екінші таймда Қайрат ойыншылары сәтті бастады. Екінші таймның алғашқы минутында Дәурен Тұрсағұлов есеп айырмасын қысқартса, Іле Альберт Ақбалықов есепті теңестірді. Екінші тайм толықтай алматылықтардың басымдылығымен өтті. Шыңғыс Есенаманов пен Альберт Ақбалықов есепті еселей түссе, қарсыластар оған тек Антон Риндиннің голымен жауап қатты. Сезон жаңа басталды, бірінші ойын болғасын қиын болды. Бірінші таймда 2 гол жіберіп қойдық. Сосын тайм-аутта бірінші тайм біткеннен кейін тренердің несімен бізге разделке келіп түсіндірді, қалай ойнау керек екенін. Құдайдың қалауымен гол салып жеңіске жеттік деп ойлаймын. Кездесу үлкен деңгейде өтті. Рахмет осындай ұйымдастырушыларға, федерацияға. Ойын екінші таймда, екінші таймда сразу 2 гол жіберіп алдық 2 минуттың ішінде. 2 гол жібермегенде осы басқа ойын болып шығып еді. Сол 2 гол әсер етті. Быстрый 2 гол әсер етті. Еске салай кетейік. Осы 2 команда биыл Чемпиондар Лигасында ел намысын қорғайды. Сондай-ақ бүгін Ақтауда Қазақстан Кубогы ойындары басталды. Онда Аят Оралдың Бәйтерегіне қарсы ойнаса, Қайрат жергілікті Каспий командасымен кездеседі. Абзал Серіков, Ақсындыр Табылды, Ролан Әметұлы, жаңалықтар.